3 жылда 3 колонияның есігіне қара қолып салынды. Түрме халқын азайту жөнінде мемлекет үлкен шаралар өткізді. Бұрынғы шенді, қазір түрмеде шеге шығаратын төре. Это килограмм 90 в час делаем. Пол, есть возможность сделать полтонны в сутки. Олар 58%-ға жетті. 2017 жылы сотталғандардың 75%-ын жұмыспен қамту жоспарланған. Я очень хочу работать. Даже пусть это будет не одна работа. Потому что я знаю, как тяжело на воле сейчас. Спасает вера, вера к свободе, вера Бога. Я заняла первое место 44 минуты. В общем, по качеству, по скорости. Екатерина Лапаева, 34 жаста. Қылмыстық кодекстің 96-шы бабымен істі болған. Сот үкімімен 11 жылға сотталған. Бостандықта оны ұлы күтеді. Ради сына, ради всего я должна хорошо выглядеть. Я женщина, в первую очередь, мать. 15 июня – это мой самый святой день. Это день рождения моего сына. Будем ждать встречи. Екатерина – рекордсмен. Түрмедегі ең үздік тігінші. Арнайы ұйымдастырылған байқау кезінде ол әскери жидені небәрі 44 минутта пішіп тігіп шыққан. Я нахожусь сейчас здесь. Бұнда түскеніме 7 жыл 6 ай болды. Босанықта әпкем балам қалды. Азаматтық некедегі жолдасымен көп тұрмадым. Орта мектепті бітірдім. Арнай мамандық алу туралы ойда болмапты. Қапасқа қамалғанда барды бағаламайтынымызды ұқтым. Бұл Шымкент қаласындағы қатаң режимдегі әйелдер колониясы. 230 қылмыскерге шақталған мекемеде 209 қыз-келіншек жазасын өтеуде. 20% адам өлтірген, 70% есірткі тасымалдап, сақтап сатқан. Бұндағы сотталғандардың ең үлкені 66 жаста. Қауіпсіздігі жоғары мекемедегі ең ауыр жаза 28 жыл. Осы мекемеде колледж бар. Колледжде оқыдым. Диплом алып, осы жерге жұмысқа орналастым. Молпаш Қасенова қылмыстық кодекстің 259-шы бабымен айыпталып, 11 жылға сотталған. 3 жылын өтеді. Бостандықта қызы күтеді. Осы жерде жұмыс істеп жатырмын. Мына жерде уақытым тез өтеді. Сосын айлығымызды аламыз. Мекемеде магазин бар. Магазинде керек жағдайымызды аламыз. Қазір мен отпускада отпускты төлейді, отпускны береді. Ал ақшаңызды не істейсіз сонда, түскен ақшаны? Түскен ақшамызды осы жерде дүкен бар. Дүкенде аламыз керек жарақтарды төлейді. Бізге положено келеді, соны со ақшаға аламыз. Үйімізге қызыңызға, жерде жүрмесе ақша көмектесіп? Жүйрен деген алмады. Абақтыда тігін цехының ашылғанына көп болмады. Еңбекке қабілетті 100 адамның жартысы осында. Жалақылары 20 мың теңге. Сотталғандардың сотпен тағайындалған талап қарызы 9 миллион теңгені құрайды. Сондықтан борышкерлердің берешегі айлықтарынан алынады. Ал Катя мен Бопаштың қарыздары жоқ. Қос құрбы жалақыларын жақындарының есеп шотына аударатын көрінеді. Сен қоғамға керексің. Қадағалаушы орган абақтыдағы әр адамға осыны ұғындыруда. Кәсіпкерлерді қапасқа тартып, жұмыс орындарын ашуда. Здравствуйте. Внимание. Так, как у вас дела? Нормально. Жалобы, заявления. Это у нас какая смена? Первая дневная.
Первая дневная? Да. Что, есть ночная? Да, есть еще ночная смена. Мы по две недели работаем день, потом по две недели ночь. Сейчас какую продукцию выполняем? Шьем форменные штаны. Тордағылар өздерін тәртіпке салатын ішкі істер министрлігінің тапсырысын орындайды. Яғни полицияға киім тігеді. Қазақстан мемлекетінің заңына сәйкес әр азаматы 30 жасқа дейінгі міндетті түрде орта білім болу тиіс. Сондықтан да бұл жерде бізде мектептер қарастырылған, мектеп, орта мектеп қарастырылған. Және де бұдан бөлек номер 5-ші колледж бар. Ол жерде 10 ай оқып, сотталған азаматшылар өздеріне міндетті түрде өздерінің кәсібін алып шығалады. Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасының «Сен қоғамға керексің» жобасы. Қамаудағылар қоғамға қажет емес деген пікірді өзгерту. Қамаудағылардың қоғамның толық мүшесі бола алатындарына сенімін арттыру. Істі болғандардың қоғамға тездетіп оралу үшін ресоциализацияның инфрақұрылымын жетілдіру. Бастысы қоғамдық тәртіп, азаматтардың қауіпсіздігі мен заң талаптарының сақталуы. Биыл 2013 жылмен салыстырғанда қапастан мерзімінен бұрын шартты түрде босағандар және жеңіл жазамен жазаланғандар жасаған қылмыс 33% азайған. Олардың барлығы қылмыскерлер ғой, ертең қоғамға қауіптігі болады ғой, қайтада қылмыс жасайды ғой, ұғым болмау үшін түсіндіру өте себебі халықаралық рейтинг бар. Халықаралық рейтинг бойынша әрбір 100 мың адамға тұрғын саны, сотталушылардың саны белгілі бір саны болу керек. Сонда жағдайда ғана, егер де ол сотталушылардың саны 100 мың тұрғынға сотталушы жағы төмен болса, сол қоғам неғұрлым қауіпсіз деп саналады. Екатерина өзіне кесілген үкімнің жартысынан көбін өтеді. Мерзімінен бұрын шартты түрде бостандыққа шыққысы келеді. Олымен тезірек кездесуді армандайды. Я готовлюсь, я даже мысленно. Бостандыққа шыққым келеді, бұл жерде тәртіп бұзбаймын. Өтінішім қабылданса, бірден жұмысқа тұрамын. Баламның кешірімін алып, жақсы бір отбасын құрсам дейін. Жұрт сотталған қылмыскер деп біздерге үрке қарайды. Қоғамға қажет адам екенімді дәлелдегім келеді. Былтыр қылмыстық атқару жүйесіне 54, ал биыл 42 миллиард теңге бөлініпті. Бұл түрмедегілердің санын азайтуға бағытталған 10 қадам жобасының жемісі. Қазынадан қапастағы бір адамды бағып қағуға жылына 800 мың теңге қарастырылған. Бұл соманы 35 мыңға көбейтіңіз. Яғни сотталғандардың төсегі таза, көжесі дайын. Бұл масылшылдыққа кеп соғуда. Сондықтан қазір тура жолдан тайғандарды түзеп, қоғамға қайта бейімдеу басты мақсат болып тұр. Ресоциализация, ты нужен обществу. Сен қоғамға керексің жобасы аясында пробация қызметінің есебінде тұрған 2509 адамның арасында сауалнама жүргіздік. Жұмысқа тұрғысы келетіндерді анықтап, серпін бағдарламасы бойынша солтүстік өңірдің кәсіпкерлеріне ұсыныс жасадық. Облыстағы кәсіпкерлер палатасы арқылы 38 адам іскерлік менеджментін оқып жатыр. Шағын кәсіптерін ашуды көздейді. 100 мың тұрғынға 150 сотталушыдан. Сонда ғана мемлекетте қылмыстық сот төрелігі мен түрме менеджменті дұрыс ұйымдастырылған деп саналады. Халықаралық стандарт сондай. Тәжікстанда түрме индексі 130 болса, Англияда 150, Францияда 101, Германияда 80, Ресейде 487, ал Алпауыт ақшыта 716. Колониядан босап, босанып тұрып, қайтада қылмыс жасағандар саны 300-ге азайды. 700-де адамнан қазір 200-де адамға сондай қылмыс жасап отыр. Сондай қылмыс жасап отыр. Ал енді ресоциализация, сен қоғамға келесің деген проекті жалпы пробация қызметінің аясында, пробация қызметінің аясында, бұл цифрді жоққа да шығаруға болады. Бұл оңтүстік Қазақстан облысындағы ерлер түрмесі. Алып қорған сыртынан тым тырыс болғанмен іші қым қуат тіршілік. Қарап отырған ешкім жоқ. Жұмысқа жарамдылары қоян асырап тауығы сүреді. Тілге тиек етер жайт. Сотталғандардың дені партаға алғаш рет түрмеде отырып, әріпті де дәл осында таныды. Работа – это как глоток свободы. Асқар Бахралинов қылмыстық кодекстің 191-ші бабымен айыпталған. Сот үкімімен 10 жылға сотталды.
Бұл адамды солтүстік өңірдің халқы жақсы таниды. Я, бұл бұрынғы Павлодар ауданы әкімінің орынбасары. Жайлы кабинетінен абақтыға ойысқан. Бұрын шешім қабылдаса, қазір шеге шығарады. Проволока соответствует ГОСТу. Шеге дайындайтын сым темір стандартқа сай. Қазір нарықта сапасы нашар тауар көп. Сапасына қарай бағасы да арзан. Сондықтан әзірге бәсекеге төтеп бере алмай отырмыз. Біздің шеге өте мықты. Себебі берік болаттан жасаймыз. Кәсіпкер жал құнын төлемейді. Коммуналдық төлемдерден де босатылған. Күзет те қажет емес. Яғни таза табыстан сотталғандарға 15-20 мың теңге көлемінде айлық төлейді. Ну, здесь с вами маршак. Это не было гвоздя, подкова пропала, не было подковы, лошадь захромала, командир убит, конница разбита, армия бежит, враг стучится в город, пленных не щадя, от того, что в кузне не было гвоздя. Видите, гвоздя нет, и город пропал. Қазіргі таңда мекемеде 600-ге жуық сотталған азаматтар жаза мерзімін өтеуде. Оның ішінде жаңа жұмысқа жарамды 261 сотталған азамат бар. Сол 261 сотталған азаматтың ішінен 153 сотталған азамат қазіргі таңда жұмыспен қамтылған. Арам ойы, тәртіп бұзушылығы болмайды. Бұл жерден біраз қолөнерлерін дәнекерлеуші, бәртүрлі мамандықтарды үйреніп, келешекте бостандыққа шыққаннан кейін ары қарай өзінің отбасын, ата-анасын, бала-шағасын осы кәсіптермен ары қарай асырап бағады. Қазақстан Республикасының 2010-2020 жылға дейінгі кезеңге арналған құқықтық саясат тұжырымдамасы. Бас бостандығынан айырылғандарды қоғамдық пайдалы еңбекке және оқытуға, әлеуметтік қосу, оның ішінде есірткіге қарсы, алкогольге қарсы мазмұндағы әлеуметтік бағдарламаларға тарту арқылы, не әлеуметтік белсенді қызметтің өзге түрлерімен жұмыспен қамту проблемаларын шешу өзекті болып табылады. Федор қапастағы қол алтын маман. Темірден түйін түйіп, жаңқаға жан бітіреді. Ескі біз мынау өзіміз қолдан ковка істейміз, өзіміз замок саламыз мынау темірін. Осындай обшивка істейміз ішіне ағаштан. Жақсы сол бәрі мықты болады, біз сол мықты болып істейміз о. Федор Курушин Қылмыстық кодекстің 96-шы бабымен айыпталып, 20 жылға жазар қалады. Кейін электрик бітіргенмін. Мен жұмысқа кірдім осы цехке. Цехіне кіріп, осы вороталар істеймін. Решетка бәрінен несі. Үйге айлық үйге жіберемін. Қазір колонияларда еңбекке қабілеттілердің 58% жұмыспен қамтылған. Бұл көрсеткішті 75%-ға жеткізу көзделген. Мамандар сотталғандарды жұмысқа орналастыру мекеме басшылығына жүктелсе, жағдай оңалар еді деген ұстанымда. Қазір бұл міндетті еңбек кәсіпорны атқарып отыр. Еңбек деген ол шынын айтқанда ол бір жағынан азаматтық кәсіпорын. Азаматтық кәсіпорын. Оның енді негізгі мақсаты өзіне көбірек пайда табу, мемлекет кәсіпорын болғасын. Біз колониядағы жұмыспен қамтуды проектісінде ол тек қана пайда табу емес, ол ең басты адамдардың тездетіп түзелу жолына түсуіне соған себеп болу. Тура жолдан тайғандар тезірек түзелсе, түзету мекемелерінің де саны азаяр еді. Әзірге үш жолда үш колонияның есігіне қара құлып салынды. Тағы 6 мекеме жабылуы ықтимал. Бұл дегеніңіз қылмыскерлер жаппай бостандыққа шығып жатыр деген сөз емес. Халықаралық тәжірибеге сай жаңа қылмыстық кодексте жазалаудың балама түрлері қолданылуда. Қылмыстық кодекс қылмысқа қарсы күрестің адамның құқықтары мен бостандықтарының, мемлекет пен қоғамның мүдделерін қылмыстық құқықтық қорғаудың пәрменді құралы. Кез келген кәсіпкер егер жұмыс орнын ашам, жұмыс орнын ашып сотталған жұмысқа қабылдаймын десе, ол есік ашық тұрмен. Ол бойынша біз жаңағы веб-сайтта ашылған жаңағы осы қаржы департаментінің осында жұмысқа қандай нелер көмекті көрсетілетіні, сонымен қатар бұл жерде тегін жаңағы жұмыс несі орын беріледі. Жылына 8-ші колледжде 150 сотталған азамат білім алады. 6 мамандық бойынша білім алып, жыл сайын 150 сотталған азаматтар дипломдарын алуда. Олар атап айтқанда ағаш ұстасы, темір дәнекерлеуші, электрик, токар,
автомеханик сияқты мамандықтар. Бұл жазасын өтеушілерге жақындармен жүздесуге рұқсат етілген орын. Барынша үй жағдайына бейімделген. Ауылдың сарқытын арқалаған аналар ас әзірлеп жанталасуда. Тентектерінің жүзіне қаяу түскенін қаламайды. Бостандықта білім алмаған балалары осында мамандық иесі атанған. Екінші диплом алатырмын Құдай қаласа. Бірінші слесар мұқтыне алды, екінші енді сварщик болсын. Мен баламда жаңағы тағдыр шығар, пешенесіне түскен деген, бірақ бұл жерге де келіп, өзінің жаңағы білімділігін көрсетіп, бұл кісілер ескеріп, енді жақсы жүріп жатыр, тәртібі жақсы. Барлық жағымды айталар едім, мен бұндайды ешкімнің басына салмасын деп. Бірақ салғанға Құдай төзім берсін. Шыққаннан кейін де бұларды ешкім бөлмесе дейміз. Сол енді. Қолмен ұқып көрсетпесе екен дейміз. Ұзақ мерзімді кездесу үш айда бір рұқсат етіледі. Осы жерде бәрін оқытып не алатқан екен, сол жұмысты бұл балдарға тауып берсе дейміз да. Ары қарай істеп кетсе, алған дипломдарын ары қарай жұмыс жасап кетсе, өз нандарын теріп жеп, қоғамның бір азаматы болуына біз сіздер де біздер болып көмектессек. Зухра жалғызын сағынады, сондықтан әр мүмкіндікті жібермеуге тырысады. Ал дәнекерлеуші мамандығын меңгерген ұлы тәртіп бұзбай, бостандыққа тездетіп шығуды армандайды. Бұнда жұмыстың ұйымдастырылу деңгейі жоғары. Цехтар таза, темірдей тәртіп, қапаста бір күн, жылдай ал жыл, ғасырдай созылып жазасын өтеушілерді ой жейді. Ал жаман ой жарға жыға. Бұны түсінгендері әр сәтті, оқуға арнасақ деп отыр. Тіпті бизнес жоспар әзірлепті. Бизнес проекты 7 человек. Жеке кәсібін ашқысы келген 7 адам бизнес жоспарын өткізді. Қазір шағын несие беру мәселесі қарастырылып жатыр. Бүгінгі күнге 3 құжат мақұлданды. Үкімет сотталғандарды өмірге бейімдеп әлек. Соған қарамастан статистиканы бұзғысы келмейтін жауапты мамандардың жауапсыздығынан түрмеден шыққандар өгей баланың күйін кешеді. Биыл облыс бойынша есепте тұрған 3576 адамның 22-сі қайта қылмыс жасаған. Осындай сорақылықтарды болдырмау мақсатында қадағалаушы орган тізгінді өз қолына алды. Әр сала басшысынан нақты жұмыстың нақты есебін талап етуде. Пробацияда есепте тұрған азаматтардың барлығын әлеуметтік картасын жасадық. Ондағы мақсат не? Жаңа отбасының жалпы жағдайын білу. Оның әлеуметтік жағдайы қандай. Сонымен қатар оның жұмыс істеуге деген ынтасы бар ма жоқ па. Сонымен қатар оқуға деген ынтасы қалай болады. Жұмысқа орналасқан жағдайда да түрлі саладағы мамандығына сәйкес орналасу. Немесе жаңа солтүстік өңірлерге көшіру арқылы жұмыспен қамту мақсатында бұл әлеуметтік карта жасалды. Әлеуметтік картада оңтүстік өңірден 2510 адамға қатысты ақпарат топтастырылыпты. Олар жаңа жұмыспен қамту орталықтарына келеді, көбіне отказ беретін жағдай, яғни кері шегінетін жағдай, жалақысына байланысты көбіне отказ беріп отырады. Оның себебі неге ол жалақысы аз жұмыс орнын ұсынады? Оның егер өзінің мамандығы болмайтын болса, бізде ақылы қоғамдық жұмыс деген бар, жаңа уақытша жұмыс орындарына жібереді. Түрмеден босап шыққандардың қайта қылмысқа ұрыну қаупі бостандықтағы алғашқы күндері жоғары. Қауіпті орта мен бұлыңғыр болашақ бұзады. Сондықтан сотталып шыққандар сақтық мақсатында бейімдеу орталықтарын паналай алады. Бар ақпарат типтік жол картасында жинақталған. КСРО кезінде бұндай мекемелер өтпелі баспаналар деген атауға ие болды. Ұлыбританияда үйге барар жолдағы үй деп аталады. Тура жолға түсіп, қылған кінәлерге тоба келтіріп, жұмыс істейік деп, бала шақаны асырайық, қолдан келгенше жәрдем берейік деп атыр. Қанейді үкіметіміз бізді тыңдап, әлі айтқан тағы да бір жәрдем берсе, ақша жағдан финансирует етсе, жұмыс ашам дегендер мал алып, мал бағам дегендер қой алып, қой бағып, өстіріп үкіметке өткіземіз деп, өз пайдамызды тигізейік деп жүр. Бұған дейін түрме орнына пробация және электронды білезіктер тақырыбы талқыланды. Түрме халқын азайту жөніндегі 10 шара жарияланды. Сен қоғамға керексің жобасы соның заңды жалғасы. 2018 жылға дейін жалғасатын кешенді бағдарламаның алғашқы кезеңі бір айдан кейін таразыланады. Жалпы еліміз түрме индексі бойынша Ақыш, Ресей, Қытайдан кейінгі орында
ұзақ уақыт тұрақтады. Түрме тұрғындарының санын азайтудың 10 шарасы жобасы аясында сотталғандардың саны 25%-ға дейін төмендеген. Бүгінде олардың саны 90-шы жылдармен салыстырғанда 2, ал 80-ші жылдарға қарағанда 3 есеге аз. Осылайша Қазақстан әлемдік рейтингтегі позициясын 62 орынға жақсартты. Пробация – сынақ, сүрінгенді сүйу. Біздің елде пробация қызметі туралы заң әлі қабылданбады. Заң жобасын үкімет таразылауда. Тілге тиек етер жайт. Заң қырына іліккендерге көмек беретін қызметтің маңыздылығы ұлт жоспарында шегеленді. 2012 жылдан бастап біздің Қазақстанға осы пробация институты енгізілді. Оған дейін бізде қылмыс атқару инспекциясы еді. Қылмыс атқару инспекциясының негізгі мақсаты ол есептегі азаматтарды тек қадағалау, бақылау, сондай жұмыстар еді. А 2012-ден пробация енгізілгеннен кейін біздің жұмысымызда өзгерді бағыты. Яғни қазір 50% бізде қадағалау мен бақылау болатын болса, 50% әлеуметтік құқықтық көмек көрсету. Я хочу обнять, поцеловать. Встретиться. Господи, прости меня, пожалуйста. Не могла я не проводить школу, не встретить в школу. Катяның білегіне кісен салынғанда баласы 2 жаста еді. Содан бері 7 жыл өтті. Жолдасы қиындыққа шыдамапты. Өзгемен отау құрып үлгерген. Жыл, күн, секунд санап жүрген келіншек ешкімді айыптамайды. Ұлымен қауышуды армандайды. Чтобы ты назвал меня мама заново. Катяның қазіргі күйін Ермахан Төлеметов жақсы түсінеді. Ол қыстың күні көлігімен адам қағып, шартты жаза арқалапты. Алады болады, ақырған. Өздері қалай? Жұмыстар қалай? Жүріп жатыр. Мына жерде жұмыс атқарып жатыр екенсіңдер. Қанша гектар мына өзі? Қанша сотық? 50 сотық жер. Ермахан еңбек адамы. Қылмыстық жауапкершілікке тартылғаны құжатқа түсіп, жұмысқа тұруы қиындаған. Бірақ ол мойымады. Ісім өнсін десең, ретін тап деген азамат көп ойланбастан кәсібін бастап кетті. Сену қиын, бірақ көзбен көріп қуандық. Әр істің жақсылығы болады дейді. Осы біз жемісін жеп жатырмыз. Осы артында жеме жатыр. Екі қызметке осы жерде тұрған адамды қызметке алдық. 3-4 адамдар жұмысқа осы жерде жұмыс шығып. Е, ауылдан да келіп істейді кейде мына өңдеуге, обработка жасауға келгенде жәрдем алып тұрамыз. Ермахан жақында жанар жағармай бекетін ашуды да жоспарлайды. Жалпы бір ғана оңтүстік Қазақстан облысында істі болған 10-ға жуық адам кәсібін бастапты. Аяқ алыстары жаман емес, қалталарына миллиондар құйылмаса да отбасын асырауға қауқарлар жетіп тұр. Дені ауыл шаруашылығы ыдыс жасап, аяқ киім тігумен айналысады. Кәсіпкерлер палатасына апарып сол жерде оқытып, бұларға сертификат береміз. Одан кейін бұлардың ана жұмыс алдында бұлар ана өз бизнес план жасайды. Содан кейін сол бизнес планның арқасында осы ары қарай жаңағы ықпал етеміз несие алуға. Мектептен де бастап тәрбие жұмыстары жүргізілсе дейміз, жүргізілсе осы қолдарды еңбекке баулу жөнінде айтылса, әрине көп нәрсе болады. Кім қылмыс істегісі келеді, ешкім істегісі деген мен жаңағы осы жұмыспен айналысса, жұмыспен айналысқаннан кейін ол уақытысы болмайды жаңағы ары бері жүруге де. Қауіпсіздік мықты болса, Қазақстан да қуатты болмақ. Сырттан инвестиция тартылып, өндіріс өркендейді. Заңы үстемел, қатесін түсінген адамды өзектен теппейді, демейді. Себебі ол қоғамға керек.